қаланың әлеуметтік мәселелері, спорт саласы, мәдени шаралар, шығармашылық тұрғыдан жастардың өсуі. Бұлардың барлығы бүгінгі күні өзекті. Әрі жастарды да толғандырады. Кездесу барысында жастар тың идеяларын ортаға салды. Қала әкімі қазіргі уақытта кескерген салада еңбек етемін деген жастарға қол байлау болатын ештерсе жоқ екенін айтты. У нас уникальное место расположения. Көкшетау, ежелден әнжірдің бесігі атанған киелі мекен. Тұмса табиғаты кез келген адамды өзіне баурап алады. Әлеуметтік экономикалық тұрғыдан да ілгерілеу бар. Ал оны әр қарай дамытуға үлес қосу, өркендету сіздерге байланысты. Мұның барлығы талантты жастардың, яғни сіздердің қолдарыңызда. Ал әр бастаманы қолдауға біз қашанда дайынбыз. Сонымен қатар жастар жергілікті әкімдіктен бұқаралық спортты дамыту үшін әлі де болса арнайы орындардың аз екенін алға тартты. Сондықтан балғындарды спортқа баулу үшін орын қарастыруды өтінген сауалдардың болуы да заңдылық. Я могу, например, бесплатно тренировать. Мен балғындарды тегін жаттықтырғым келеді. Ақмола облысында 4000-ға жуық, ал Көкшетау қаласында 2000-ға тарта балғын мен жасөспірім спортпен айналысуға ниетті. Ал ол үшін спортзал жеткіліксіз, яғни жалға алуға тура келеді. Осы мәселені шешуге көмектесе аласыздар ма? Әкім бұл мәселенің жақын арада шешілетін айты уәде берді. Шара барысында белсенді жастар шаһар басшысының алғыс хаттарымен марапатталды. Кездесу концерттік бағдарламаға ұласты. Умсындық Наурызбаева, Марат Ахметжанов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.